Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ол тұлғасы ерен, тумысы бөлек жан еді. Оның ғұмыры қиырдағы Қытайдан басталып, Қазақтың кең сахарасында сөнді. Ол туған жерге құралақан келген жоқ. Дінге сусаған Қазақ даласына иман нұрын ала келді. Ол Алланың кітабы, Құранды Қазақ тіліне тәржімалаған ғұлама ғалым. Құран кәрімнің қазақша мағынасы мен түсінігі атты қасиетті кітаптың авторы. Бүгінгі бағдарламамыз жазушы, діни ағартушы ұстаз, халифа Ғақыпұлы Алтайдың өнегелі өмірі жайлы болмақ. Құран Алланың сөзі, ұлы бір үгіт, Раббымыздан келген шындық. Даналықтың бұлағы, ғылымның атасы. Құран адамзат баласының ұстанар басты құжаты, бұлжымас конституциясы. Барған он үйіміздің тоғызында бір кітап шұрасады, және ол ең биікте, өте қадірлі орында тұрады. Ол Құран кәрім, қазақша мағына және түсінігі атты аса ардақты, аса салмақты кітап. Иә, ұлы кітап, Алланың сөзі, жаратқанның пендесіне жеткізген баға жетпес рухани сыйлығы. Осы қасиетті кітапты қазақшалаған, турасын айтсақ, ұлы кітаптың қазақ тіліндегі мағынасын жеткізген адам халифа Ғақыпұлы Алтай. Дихан Қамзабекұлы, филология ғылымдарының докторы, профессор. Құранды қазақшаға аударуға халифа Алтай қандай дайындықпен келді? Өмір өткелдері оны қалай тәрбиелеген еді? Бұл сұрақтарға жауап табу үшін ғалымның жүріп өткен соқтықпалы соқпақсыз өміріне көз салса жеткілікті. Тарихқа жүгінер болсақ, 1865 жылы Ресей мен Қытай үкіметтері арасында жасалған Тарбағатай келісіміне сәйкес қазақтардың Алтай, Тарбағатай, Іле секілді атақонысы Қытайдың мемлекеттік меншігі болып шыға келе. Алғашында білінбесе де, кейінірек осы аумақтарда мекен етіп жатқан жұрттардың басынан бақыт құсы ұшқандай күйге түсті. 19-шы ғасырдың соңына қарай Алтай Тарбағатай аймақтарының қазақтары бытырап Құмыл, Баргөл, Мори жаққа қоныс аудара бастады. Мұның бірнеше себептері болды. Біріншіден, өкімет халықты өте көп мөлшерде алым-салық төлеуге мәжбүр етті. Екіншіден, аймақ билеушілерінің әділетсіз биліктері мен шабармандарының оспадар іс-әрекеттері көпшіліктің жүйкесін тоздырған еді. Осы секілді себептер түрткі болып, тыныш тіршілікті арман еткен Бұқара басқа жақтарға атақоныс Алтайды тастай үдере көшіп жатты. 1933 жылғы үлкен жұт пен жаугершіліктен зардап шеккен Алтай, Шіңгілдің халқы Құмыл аймағы, Баргөл ауданына көшіп келді. Осы көштің ішінде 16 жасар халифа Алтай да бар еді. Дүниеде өзіңнің елің мен жерің өзіңе пана болмаудан артық қорлық бар мекен. Ұзақ жылдар бойы бір көруді арман еткен ата жұрт Алтай артта осылай қалған еді. Халифа Алтай, Алтайдан ауған ел кітабынан 1917 жылы Қытайдың Алтай өлкесі Шіңгіл ауданында Ғақып пен Маликаның шаңырағында дүниеге келген халифа алғашында әкесінен сауат ашқан. Әкесі Ғақып саудагер, өте білімді, діндар кісі болған. Кейінірек дін ғұламалары болған жергілікті ұстаздар Ахмет Қали мен Мағауиядан тәлім алған. Ол екі кісі де ғылымы бар, білімі бар, тоқыған, қазанда оқыған, Құран арабшаны жақсы біледі, тәжвидті Құранды бәрін. Ғылымдары күшті адам еді дейді, солардан мен 16 жасына дейін сабақ алдым дейді. Аса
сол намаз оқызады екен, женазені шығарады екен, әне Ахмет Қали ұстаз екеуі. Бұл да Муавия деген кісі бар, молла. Міне, бұлар даны көштің дин жағын ұйымдастырған. Атамекенінен амалсыз босқан 18 мыңнан аса қандасымызға көш бойы бірде монғол әскері құрлықтан және әуеден оқ жаудырса, енді бірде Қытай әскері қарауылына іліктіреді. Тұс-тұстан анталаған жаумен жағаласып жүріп, 1939 жылдың қақаған қысында Гансу өлкесіне келіп жетеді. Болашағы бұлыңғыр болып, бейғам тірлік кеше алмаса да, бұл жұрт бір Құдайдан үмітін үзбеген жандар болатын. Қайда жүрсек те ата-анамызды қастерлеп, иманымызды таза сақтаған елміз ғой. Қанша арып ашып жетсек те, қазан көтеріп, алдағы құрбан айтқа дайындалдық. Айт қабыл болсын айтып, үйді үйге кіріп шықтық. Халифа Алтай. Алтайдан ауған ел кітабына. Гансудан шыққан бір қауым ел кейінгі 2 жыл ішінде Шыңхай мен Тибетті басып өтеді. Осы аралықта адам төзгісіз қиындық көріп, жергілікті жұрттың ұры-қарысымен соғыса жүріп, қаза тапқандарды жол бойы жерлеп отырады. Сол кездегі 18 мың қазақтың 13 мыңы қиян шеттегі белгісі шұңқырларда бір-бір төбешік болып қала береді. Жығылғанға жұдырық дегендей, өздері арып ашып келе жатқан жұрт таулы аймақтың сүйектен өтер суық ауа райына тап болады. Тағы 2 мың адамынан айырылып, тоз-тозы шыққан жұрт 1941 жылы Гималай тауын басып өтіп, Үндістанның Кашмир аймағына келіп тоқтайды. Жергілікті өкімет билігі көшпелілердің қару-жарағын алып, өздерін тізімге енгізеді. Арада бір шама уақыт өткен соң, ел үкіметі босқын қағазын, яғни Үндістанның кез келген қаласында емін-еркін жүру құқығын береді. Әйтсе де, жергілікті халықтың тілін білмейтін әрі тұрмыс салтынан бейхабар қандастарымыздың жағдайы бірден оңалып кете қойған жоқ. Тарнава қаласын мекендеп жүрген кездері ауа райының шектен тыс ыстықтығынан босқын қазақтардың денесіне белгісіз жара шығып, нәтижесінде бір күннің ішінде 20-ға жуық қандасымыз қаза табатын. Кейінірек Хайдарабад, Бухопал өлкелерінің мұсылман басшылары босқындарды өз қамқорлығына алады. Алайда 1943 жылы шілде айында толассыз жауған жаңбыр салдарынан сел жүріп, артынша инфекция таралады. Безгек ауруына шалдығып, жүзден аса қандасымыз бұл жалғанмен қоштасады. Қатары сиреп қалған қандастарымызға өлке басшылары айрықша көңіл бөліп, аман қалғандарын ауруханаға жатқызып, ем қабылдаттырған. Сол кезде ел жұрттың бас көзі болуға жарап қалған халифа қазақ жастарына арнап ашылған мектепке мұғалім болып орналасады. Халифа Алтай былай деп жазады. Біз Бухопалда мистер Айсин үкіметінің қол астында 3 жыл тұрдық. Мен жалақыға мұғалім болып қызмет еттім. Оның үстіне Илахия медресесі деп аталат мектепте грамматика, фонетика, хадис ілімдері бойынша білімді толықтырдым. Халифа Алтай, Алтайдан ауған ел кітабынан. 1947 жылы 14 тамызда Пәкістан, ертесіне Үндістан ағылшындардан өз тәуелсіздігін алды. Көп ұзамай үнділер мен мұсылмандар арасында араздық басталып, қазақтар Пәкістанға көшуге мәжбүр болады. Онсыз да ортасы ойылып, қатары сиреген қазақтардың шаңырағында Үндістанда тұрған 6 жыл ішінде дүниеге бірде бір сәби келмеген. Тарихқа көз салсақ, 1949 жылы Алтайда Оспан батыр Іледе Әлихан төре бастаған көтерілістерді аяусыз жаныштап, Қытай коммунистік партиясы Шыңжаңда толық билік құрады. Тарих ғылымының докторы профессор Гүлнар Меңдіқұлова бүкіл қытайлық халық санағы мен China Handbook-тың статистикалық мәліметтеріне жүгіне отырып былай дейді. 1943 жылы Шыңжаңда 930 мың қазақ болған. 1953 жылы олардың саны 509 мыңды көрсеткен. 10 жылдың ішінде өлкедегі қазақ ұлты өзінің 45%-нан айырылған. Бұл хабар жат жерде жүрсе де атамекенге жаутаңдай жүрген қазақтардың Қытайға қайта оралу үмітін бір жолата кескендей болатын. Осындай алма-ғайып заманда түбегейлі орнығып, тіршілік кешетін басқа мекен іздеуге тура келді. Ел азаматтары ақылдаса келе, түбі түркі әрі мұсылман мемлекеті Түркияға қоныс аударуды жөндеп шешеді.
Көп кешікпей осы жоспарды жүзеге асыруға кірісіп кетеді. 1950 жылы ақпан айының 14 күні Түркияның Пәкістандағы бас елшісі Лахор қаласына келген сапарында жергілікті қазақтардың өкілдері Қарыштай ақсақал, Әтейхан және Халифа Алтаймен жолығады. Бәрімізде түбі бір түркі халықтарымыз ғой. Сіздерге қол ұшын беруді өзіме парыз санаймын деді Түркияның бас елшісі Нәбіл Бату Мырза. Халифа Алтай Алтайдан ауған ел кітабынан. Пәкістандағы Түркия елшісіне бірнеше мәрте жолығып жүріп, ақыры босқын қазақтар көздеген мақсаттарына жетеді. 1952 жылғы 13 наурыздағы Түркия үкіметінің қаулысына сәйкес, Пәкістандағы босқын қазақтарды көшпенді ретінде қабылдап, көмек көрсетілсін делінген. Бұл осында тұрып жатқан 1379 қазақ үшін өте қуанышты хабар болатын. Арада 1.5 жыл өткенде Түркия үкіметі қазақтарды көшіріп алуды қолға алады. Сол кезде түрік тілін жетік меңгерген әрі жазу сызуға ықтиятты халифа елшілікке көмекші болып орналасып, қазақтардың көші-қон жұмысын жүйелеуге ықпал етеді. Қарашидан кемемен 1 жылда көшті ата басқарады. Ата затан ана қоғамның қатысы болған. Көшті басқардым деді. Ен соңғы көшпен 1954 жылы 1-ші айда өзі көшеді. Сонда мына кемеге отырып Қарашидан Басра шығанағы, одан Басрадан пойызға отырып, Бағдат алып Стамбулдан шықтық деді. 1952-1954 жылдар аралығында Пәкістаннан 1379, Кашмирден 350 қандасымыз арнайы келісім бойынша Түркияға көшіп келген. Ел үкіметі босқындарды арнайы лагерлерге орналастырып, тегін тамақпен қамтамасыз етті. Көп ұзамай азаматтық беріп, жастарды тоқымашылық, ұсталық, тігіншілік сияқты мамандықтарға үйретіп, түрікше тіл курстарын ұйымдастырды. Сол кездері елтірі киім тігуді қолға алған қазақтар, бұл күндері осы сала бойынша Түркиядағы белгілі әулеттер қатарында. Халифа Алтай ақсақалдың Түркия қазақтарының, тіпті әлем қазақтарының рухани тарихында алар орны ерекше екені белгілі жай. Өйткені ол тек дін ғалымы емес, сонымен қатар тарихшы, этнограф, фольклорист, ақын, тіпті ағартушы да еді. Әбдуақап Қара, Мимар Синан университетінің профессоры, философия докторы, Түркия. 1970 жылдардың басында Дәлелхан Жаңалтай мен Халифа Алтайдың бастамасымен қандастарымыз жекеменшік жер алуды қолға алады. Сол кездері бой көтерген қазақ кенттің орталық алаңында имандылық ордасы Алтай мешіті бой көтерді. Ол бар ғұмырын халықты имандылыққа шақыруға арнады. Осы жолда қажымай еңбек етті, тер төкті. Зейінді қарияның өмірі Алланың бірлігін, пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, хақтығын уағыздаумен өтті. Сәрсенбі Дәуітұлы, филология ғылымдарының докторы. Туған Алтайын қия алмай, бөгде елге сыя алмай, жалғанның жарты жолын қан кешумен басып өтіп, Анадолға жеткен ағайынды түрік елі құшақ жая қарсы алды. 21 жылдық босқындық пен бейнеттен кейін ғана бейбіт тіршілікке қолы жеткен қазақтар аз уақыт ішінде ес жиып, ел қатарына қосылады. Әркім қам қарекетінше тіршілігін жасап, елдің әлеуметтік саяси өміріне белсене араласып кетті. Сол кездері бірнеше қоғамдық ұйым құрып, осындағы елдің бас көзі болып жүрген Халифа Алтайға 1978 жылы Алматыдағы Отан қоғамы арнайы шақырту жібереді. Алматыға сапары барысында ақын жазушылармен, ел ағаларымен кездеседі. Халифатамыз 40 жыл ел басқарған Дінмұхамед Қонаевпен бірнеше мәрте жүздесіп, сұхбаттасады. 1992 жылы болған кездесу жөнінде Дінмұхамед Ахметұлы атамыз былай деп естелік жазады. Бірде Құранды қазақша тәржімалаған белгілі аудармашы Түркияда тұратын Халифа Алтай сәлем бере келді. Ұзақ отырып әңгімелестік. Өмірден көргені де, көңілге түйгені де көп. Дүниеге сергек көзбен қарайтын зерек кісі екен. Адамгершілік жолын, ізгі қасиеттерді, адамдардың рухын насихат ететін әңгімелері көкейге қонды. Тәрбиелік мәні бар сөздер. Ел ішінде осындай зиялы азаматтардың болғаны қандай ғанибет. Халифа қасиетті екі нәрсені қазақ тілінде өз аударған Құран мен жайнамаз сыйлады. Мен оларды қастерлеп төріме қойдым.
Дінмұхаммед Қонаев. Өтті дәурен осылай кітабынан. Қазақстанның тәуелсіздігін алғаш болып ресми түрде мойындаған Түркия болатын. Сол күні Стамбул көшелерінің бірінде келе жатқан Халиф Алтай көпшілік радиодан: "Бүгін қазақ елі тәуелсіздік алды. Жер бетінде Қазақстан деген мемлекет пайда болды" деп саңқ еткен дауысты естейді. Естейді де егіліп жылайды. Сол тұрған жерінде құбыланы тауып алып сәждеге кетеді. Жаратқан иеден: "Ия Аллам, қазақ деген халыққа ақыры еркіндік бердің ау. Енді айбарлы мемлекет қыла көр" деп дұға тілейді. Қуаныштан ыршыған көз моншақтары тас еденге тырс-тырс тамып ұзақ жатыпты. Оларбек Нұрғалымұлы. Халиф Алтайдың көз жасы мақаласынан. Жазушының қаламынан естеліктерім. Алтайдан Анадолыға дейін. Хұтпалар. Алтайдан ауған ел секілді діни және өмірбаяндық туындылар жарыққа шықты. Бір күндері атамызға қасиетті Құранды қазақ тіліне аудару туралы ой келеді. Себебі христиан мемлекеттері болып саналатын Ұлыбритания, Франция, Польша, Скандинавия елдері, тіпті Ресейдің өзі Құранды әлде қашан өз тілдеріне аударып, тұнық Кәусардан сусындап жатқан болатын. Статистикалық мәліметтерге жүгінсек, Стамбулдағы Ислам тарихы және мәдени зерттеу орталығы 1515-1980 жылдар арасында Құран кәрімнің дүниежүзілік аудармасы атты ғылыми жинақта Құран кәрімнің 60 тілге 2668 рет аударылып басылғандығы туралы дерек келтірілген. Халиф Алтай сол күннен бастап имани азыққа шөліркеп жүрген халқының рухани қажеттілігін қамтамасыз етуге білек сыбана кіріседі. Біздің қажы еш жалық бастан неғылмастан со Құранға бастайым мен. Қазақстанның тілі діні жойылып барады екен деп Қазақстанға келіп, соны көріп барып, со Құранға бастаған. Аударам, Құран аударам, қазақ халқына білген дінімді, білімімді үйретпесем, айтпасам, мен күнәлі болам Алланың алдында деп бастады. Шындығында Құран кәрімнің қазақ тіліндегі мағыналық аудармасының үлкен маңыздылығы бар. Халиф Алтай бұл үлкен жұмысқа жан-жақты толыққанды жоспарлар арқылы кіріскен. Махмуд Фахми Хижази, Нұр Мүбәрәк университетінің ректоры. Құранды түп нұсқадан аударуға өзінің араб тілін еркін меңгеруі көп көмегін тигізеді. Аталған кітаптың кіріспесіне зер салсақ, Халиф Алтайдың татар, түрік, әзербайжан, урду, парсы, шағатай, өзбек тілдеріндегі Құран аудармаларынан хабары болғанын байқаймыз. Мұсхаф Хафс Анасимнің риуаятына сүйене отырып жазылған. Мұсхаф Құран кәрімнің толық арабша мәтінін топтастырған кітап. Ол барша мұсылман әлемінде қолданыста жүрген оқулық. Орфографиялық тәсілі үшінші халиф Осман ибн Аффанның дәуірінде жазылған мұсхафтарға сай орындалған. Тыныс белгілері машриқ елдеріндегі арабтардың жазу жүйесіне сай қойылған. Нәтижесінде Құран 6 жылдай уақытта аударылып, 1988 жылы Стамбул қаласында Байтұрсынұлының араб әліппесі негізіндегі төте жазумен басылып шықты. Мен келсем, Халифе Алтай Құран түсініктемесі мен сөздіктер, арабша, татарша, түрікше және қазақша жазылған кітаптар арасында отырып, қазақ тілінде тәфсір құрастыруда екен. Бұндай талпыныс пен еңбекқорлықты көргенде көркем әдебиет беттерінде бейнеленген ұлы ислам ғалымдары көз алдыма келді. Марк Кихнер, Юстус Либик университеті, Түрік тілдер институтының профессоры, Германия. Төте жазумен жазылған Құранның қазақша түсіндірмелі аудармасын кириллицаға ауыстыру да біраз қиындық тудырды. Себебі сол кездегі Түркиядан кириллицамен жұмыс жасайтын арнаулы техника табу қиын болатын. Үлкен күш-жігердің арқасында 1991 жылы мамыр айында Мәдина қаласында орналасқан корольдік Құран баспаханасынан 1 миллион данамен Құранның қазақша түсіндірмелі аудармасы басылып шықты. Қазақ топырағынан жат жерде, бөтен тілдік ортада жасалса да, бұл еңбек қазақ жұртының үлкен мақтанышына айналды. Тек мақтанышы ғана емес, күнделікті ұстанатын қасиетті кітабына айналды.
Марат Тоқашбаев, президент және Халық газетінің бас редакторы. 1994 жылы шілде айының соңында қазақ жұрты өз ана тілінде тұңғыш рет жарық көрген Құранды қолына ұстаған болатын. Кейінірек бұл аударма Ресей, Өзбекстан, Қытай, Түркия, Моңғолияда тұрып жатқан қандастарымызға жөнелтілді. Ал осы аударма барысындағы қажырлы еңбектің тынымсыз жұмыстың куәгері болған зайыбы Бибәті Шүніс қызы сол кездерді тебірене еске алады. Жарықта күндіз түні сол Құранның дүшінші соны ойлап, қалай бітірем қалай. 24 сағат сол Құран Кәрімнің жазуында шұғылданып отырады, жазады, дем алмайды. Мен айтам, ажым ауырық баласыз, раз дем алыңыз, жоқ, осы Құран бітпей, мен дем алмайым. Деп, сол Құран Кәрімді аударды ғой. Халифа Алтай атамыз отбасымен 1992 жылы өмір бойы аңсаған, армандаған атамекеніне түбегейлі оралды. Келе сала жазушылар одағына мүшелікке өтіп, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы имандылықты насихаттауды қолға алды. Дүние жүзі қазақтары қауымдастығында жемісті еңбек етті. Халықаралық Алаш сыйлығының лауреаты атанды. Туған елдің тәуелсіздігін нығайту мен дін исламды көркейтуге белсене кірісті. 1994 жылы 24 қарашада елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Халифа Алтайды ресми қабылдайды. Кездесу барысында ислам дінін өркендету мәселесі және қазақ жастарын өзге діннің шырмауынан құтқару жайлы шаралар сөз болады. Сол кездері министрлер кабинетіне қарасты дін істері жөніндегі кеңестің жауапты хатшысы Бақтияр Өрісбайұлы кездесуді былай деп еске алады. 1 сағат 15 минут қабылдады елбасы. Бүкіл елдің жағдайы туралы әңгіме болды, руханият туралы, одан кейін осы дін мәселесі, діни сауат ашу мәселесі. Сосын біздегі діни мектептерде, жалпы мектептерде діндерді оқыту, дінді оқыту, дінтануды оқыту мәселесі. Сөйтіп соңынан қалекең шай ішіп отырып, әбден емен жарқын әңгімелесті елбасы да. Сосын ақсақал риза болғаннан кейін өзінің кәдімгі ақсақалдық ағалық жолыменен бата берді ол кісі. Сөйтіп екеуміз ол кісінің батасына қол жайып, әумин деп сөйтіп тарастық. Біз осы Құранды оқып жатырмыз. Өте тамаша аударылған деп ілтипатын білдірді президент. Халифа Алтай, Алтайдан ауған ел кітабынан қазақ халқының ұлы перзенті Халифа Ғақыпұлы Алтай 2003 жылы тамыз айында бұл жалғанмен мәңгілікке қоштасты. Артына өшпес із, сөнбес сәуле қалдырған Халифа Алтай мұсылман әлемінде ерекше орны бар кісі. Ол дін табиғатын терең білетін ғалым ғана емес, сонымен бірге мұсылманшылықтың мойымас жаршысы бола білді. Халқының бағына біткен ғұлама ғалымын елі ешқашан ұмытпай. Таулар алыстаған сайын асқақтай түседі деген дана жұртымның мәні де осы болса керек. Сонау кешегі егемендік алған кезде оңымыз соңымыз танымай дінімізден анау сонау алшақтап кеткен кезде Халифа Алтай ағамызға, атамызға Алла разы болсын. Осында келіп егемендік ел алған кезде осында келіп дін жағын көтерген еді. Сол Халифа Алтай атамыздың бейнел намаз кітабын оқымаған мұсылман жоқ шығар сол кезде. Өте үлкен пайдасы тиіп еді. Халифа Алтай атамыздың Құран аудармасының оқымаған мұсылман жоқ шығар осы Қазақстанда. Үлкен еңбек етті. Сол атамыздың құрметіне болсын. Аллаға мың да бір шүкір. Бүгін міне сол Халифа Хажы Алтай мешітін ашуға жиналып отырмыз. Міне, ғұлама ғалым Халифа атамыздың артына қалдырған асыл мұралары кейінгі ұрпаққа өшпейтін өнеге, сарқылмас қазына болып қала бермек. Халифа Алтай ағамыздың ұлағатты ғұмырын бір бағдарламада айтып тауысу мүмкін емес. Талай қиындықтардың кезінен тайсалмай өтіп, артына өшпес мұра қалдырған дін қайраткерінің есімі ел есінен өшпек емес. Дарынды тұлғаның жазған еңбектерінің барлығы исламның дамуына,
оның кейін таралуына зор ықпал етті. Солардың ішінде Құранның қазақша тәржімесінің алар орны ерекше. Бұл кітапты әр үйден табасыз. Тек қасиетті кітаптың әр аятын, тіпті әр қарпын жиі ауызға алсақ, Алла мадақ айтып, Халифа Алтай атамызды зор сауапқа кенелтеріміз айдан анық дүние.